Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен слоеная самсаның рецептісімен бөлісемін. Самса тестісына бізге 700 грамм ұн, 1 шай қасық тұз, 400 мл су, үй температурасындағы 180 грамм сары май қажет. Суға тұзды қосып араластырып аламыз. Содан соң суды ұнға аз-аздан құйып отырып қамыр илейміз. Қамырды алдымен ыдыста илейміз. Содан соң 1-2 минут нан жаятын орында илейміз. Иленген қамырдың бетін жауып 15 минутқа тындырып қоямыз. Қамырымызды 1/3 бөлікке бөліп алып, күлшелеп қоямыз. Күлшеленген қамырымызды біртіндеп отырып жаямыз. Жаймамыздың қалыңдығы өте жұқа болу керек, пельменге жайғандай қылып жайсаңыздар болады. Осылайша 3 бөлікке күлшеленген тестіміздің барлығын жұқалап жайып аламыз. Үй температурасындағы жұмсақ сары майды 3-ке бөліп қоямыз. Содан соң бір бөлігін бірінші жайманың бетіне өте жұқалап жағып шығамыз. Бірінші жайманың бетіне екінші жайманы орналастырамыз. Содан соң сары майдың екінші бөлігін осы екінші жайманың бетіне жұқалап жағып шығамыз. Екінші жайманың бетіне үшінші жайманы орналастырып, оның бетіне де сары майды жағып шығамыз. Содан соң 3 жаймамызды қосып отырып ораймыз. Ораманың ортасында жел қалып қалмас үшін арасында қысып қойсаңыздар болады. Ораманы бір ыдысқа орналастырып, оның бетін жауып, 2 сағатқа холодильникке қойып қоямыз. Ораманы кемінде 2 сағат тоңазытқышта ұстаймыз. Самсамыздың салмасына ет, құйрық май, пиязды 4 бұрышты етіп сақтап тураймыз. Оған дәмдеуіштеріміздің барлығын қосамыз, аздап сұйық май құямыз. Бұдан соң жақсылап араластырып дайындап қоямыз. Орамамызды тоңазытқыштан шығарып, бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Мен 30 бөлікке бөліп алдым. Мен жасаған осы тестіден 30 самса шықты. Аздап ұн сеуіп, дөңгелектеп жаямыз. Жайманың ортасына салманы салып, 3 бұрышты етіп түйеміз.
осылайша барлық самсаларымызды түйіп шығамыз. Противень үстіне тефлоновый коврик немесе пергамент қағазын төсеп, барлық самсаларымызды орналастырып шығамыз. Сары уызбен 2 ас қасық айранды араластырып, самсаның бетіне жағып шығамыз. Самсаның бетіне кунжут дәндерін сеуіп шығамыз. Самсаны 180 градуста қызып тұрған пеште 35-40 минут пісіреміз. Самса өте дәмді, сочный болып шығады. Міндетті түрде жасап, жақындарыңызды қуантыңыздар. Назарларыңызға рахмет.